Батырбек Дүйсенбиев. Сәбилік көңілден арналды бұл әнім, баулитын өмірге ақылшым мұғалім. Тіліңді аламын, айтқанды ұғамын, мен сендей боламын, ақылшым мұғалім. Арқаңда өзіңнің адам боп шығамын, бәрі алтын сөзіңнің, ақылшым мұғалім. Кім ойлап тапқан ең аяулы сөздерді жақсы көріп жаттадым, енді білдім оларды кімнің ойлап тапқанын. Ана деген сөзді де, аға деген сөзді де, әке деген сөзді де, көке деген сөзді де, тәте деген сөзді де, ата деген сөзді де, апа деген сөзді де ойлап тапқан балалар. Күнім жаным дегенді, құлыншағым дегенді, ботақаным дегенді, айналайын дегенді, толған айым дегенді ойлап тапқан аналар. Мұны біле бермейді бізде кейбір балалар. Мир и дружба всем нужна, мир важнее всего на свете. На земле, где нет войны, ночью спят спокойно дети. Там, где пушки не гремят, в небе солнце ярко светит. Нужен мир для всех ребят, нужен мир на всей планете. Көңілім қайтты достан да дұшпаннан да, алдамаған кім қалды тірі жанда. Алыс жақын қазақтың бәрін көрдім, жалғыз жарым болмаса анда-санда. Мұсафар Әлембаев. Күз келді, сарғайды тоғай, сап-сары маңай, соңғы ән айтып, құс кетті қайтып. Жапырақ ұшты, суық та түсті, сонда да бізге қызық көп күзде. Ана тіліне тағзым. Ана тілі біздің туған анамыз, анамыздай сыйлап бағып қағамыз. Ана тілін бағаласақ қалай біз, өзіміздің сондай болмақ бағамыз. Ана тілін кім аялай білмесе, анасынан безген ол деп қараңыз. Махмұт Тұрағыров, шәкірт ойы. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам, қараңғылықтың көгіне күн болмағанда кім болам? Мұздаған елдің жүрегін ерітуге мен кірермін, еңбек бейне тарауы рақатқа сарқылар.